Бейнеулік зейнеткердің олимпиада өтіп жатқан қалаға сапары осындай. 64 жастағы Рәббім Борашев есімді азамат мамырдың 4-інде Ақтаудан велосипедпен жолға шыққан. Бакуге жеткен соң Грузия шекарасын кесіп өтіп, ары қарай Түркияға аттанған. Содан кейін Венгрия, Австрия, Германия жерін басып өтіп, Францияға жетіпті. 2,5 айдан аса уақыттан соң Парижге жеткен жерлесімізді елшілік қызметкерлері мен француз қайраткерлері салтанат арқасы жанынан күтіп алған. Борашев Рәббім ағамызды өзінің жұбайымен қарсы алып отырмыз. Сондықтан дұл қол шапалақ ағамыз. Рәббім Борашев жас кезінен олимпиадаға баруды армандапты. 5000 шақырымдық межені бағындырып, арманына осылай ерекше түрде қол жеткізген азаматтың әрекеті көпті тәнті етті. Ол енді спортшыларымызға қолдау білдіретін жанкүйерлер қатарын толықтырды.